Премьер-министр Асқар Мамин 12-ші Қазэнерджи Еуразиялық форумының ашылуына қатысты. Үкімет басшысы Қазақстанның дәстүрлі қуат көздерінің тиімділігі мен өнімділігін арттыратынын, сонымен қатар жаңартылған энергия көздері саласындағы аймақтық көшбасшы ретінде танылғанын атап өтті. 2017 жылы Астанада Экспо көрмесін өткізген уақыттан бері Қазақстан экономикаға кешенді жасыл шараларды енгізуде елеулі жетістіктерге жетті. Асқар Мамин Исландияның экс-президенті және мұнай экспорттаушы елдер ұйымы ОПЕК-тің бас хатшысы Мохаммед Баркидонмен пікір алмасты. Алматы облысында геотермалды энергетиканы дамыту перспективасында сөз болды. Жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы кодекс, жаңартылған энергия көздері туралы заң қабылданғаннан бері энергетиканың барлық секторларында, дәстүрлі және жаңартылған энергетикада біздің инвестициялық ахуалымыз әлемнің ең бәсекеге қабілетті энергетик өндірушілердің бизнес жағдайларына сай келеді. Бүгінде біз 3000-нан астам мегаваттқа дейін жаңартылған энергия көздері қоржынын кеңейттік. 2019 жылдың алғашқы 6 айының өзінде сектордағы өндіріс 31,7%-ға ұлғайды.